Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев барлық полиция қызметкерлерін кәсіби мерекелермен құттықтады. Президент Твиттердегі парақшасында сіздердің жұмыстарыңыз қоғамдағы тәртіп пен қауіпсіздікті сақтауға байланысты. Сол себепті халық сіздерге үміт артады. Жұмыстарыңызға табыс және береке тілеймін деп жазды. Жамбыл облысында үш бірдей қылмыскермен жалғыз алысқан батыр полицей тұрады. Нұрғали Омаров қарақшылардың қолынан ауыр жараланса да қызметтік борышын асқан адалдықпен атқарып көзге түсті. Айбын орденімен марапатталған ардагер тәртіп сақшысы бүгінде үш бала тәрбиелеп отыр. Тұңғыш ұлы әке жолын қуып полицияда қызмет етіп жүр. Нұрғали Омаров Жамбыл облысы бойынша алғашқы болып айбын орденін алған ардагер полицей. Ол бейбіт күннің нағыз батыры. 1998 жылы Тараздағы қарулы қарақшыларға тойтарыс берген. Жүректі полицей үш адамнан тұратын тонаушылардың жолын кесіп, өзі екі жерінен жарақат алады. Қансырап жүріп, қоғам тыныштығын сақтай білген азаматтың ерлігі бүгінгі жас мамандарға үлгі. Екіміз төбелесіп кеттік. Екіншісі жабылды. Екіншісін құлаттым ұрып. Үшіншісін бір рубым ол құлақ болды. Сөйтіп машинаға салып, алып келдім заводқа алып келдім. Сөйерден жүркаға өткіздім де сөйерде сознанием терять еттім. Балам айтам, ешқандай бұзықшылық жасама, нарушение жасама, жақсылап жұмыс істе, маған кір келеді, ұят келеді деп. Тұңғыш ұлы әкесіне еліктеп өскен. Қазір полицияда еңбек етіп жүр. Үш жылдан астам уақыт ішінде 50-ден астам қылмыстың бетін ашуға атсалысқан. Мамандығыммен мақтанам. Абырой мен міндет өмірлік ұстанымым дейді Қуат Нұрғалиұлы. Арманыма жетіп отырмын. Қазіргі таңда Тараз қаласы патрульдік полиция батальонының қызметі инспекторымын. Жұмыста көптеген қиындықтар кездеседі. Жұмыстың оңай жоқ. Темірдей қатал тәртібі бар. Жұмысымыз қоғамдық қауіпсіздік сақтап, жол жүру ережелерін қамтамасыз ету. Жалпы Жамбыл облысында бүгінде 3000 қатарда полиция қызметкері жұмыс істейді. Олардың 15-і жоғарғы деңгейдегі мемлекеттік марапаттардың иегерлері. Молодым сотрудникам. Осындай тұлғаларды жас мамандарға үлгі етуге тырысамыз. Олар отан алдындағы борышын, жауапкершілікті сезіне өтейіз. Жұмысқа қабылдар алдында жеке қасиеттеріне баса назар аударамыз. Әрбір полицей қоғамдағы тәртіптің айнасы. Сондықтан мамандардың жан жақты білімді болуын қадағалаймыз. Айта кету керек, өткен жылы өңірде 8000-нан астам қылмыс тіркелген. Оның 80% полицейлердің күшімен ашылған. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24. Шымкенттік тәртіп сақшысы Нұрлан Тоқболатұлының да ерлігі көпке үлгі. Полиция капитаны былтыр бір отбасын өрттен аман сақтап қалды. Қызыл жалмен арпалысып жүріп өзі де зардап шеккен, ердің ерлігі еленіп елбасы жарлығымен екінші дәрежелі айбын орден кеудесіне тақты. Әріптесім Нұрбек Байбосын баяндасын. Бұл дүниеде қалған күйіктің іздері, тыртық белгілер Нұрлан Тоқболатұлына көп нәрсені еске түсіреді. Өткен жылы шілдеде болған оқиға әлі жадында. Жұмыстан келіп демалып жатқан Нұрлан айқай шудан оянған. Өртендеп дауыс шыққан көршінің үйіне дереу жетіп барған ол қарап тұрмай үй ішіндегі адамдарды сыртқа шығара бастаған. Қызыл жалынмен арпалыста бөлмедегі газ болон жарылып, сол жерде еш жоғалтын дейді кейіпкер. Сол кіріп жатқанымда жаңа газ болон жарылып кетті. Сонымен өзімді отпен бірге ұшып денем бәрін күйіп шалды. Тілсіз жау дейді ғой, от, су деген табан астында болғандардан. Ерлік көрсетемін деп ондай ой да болған. Ерлік көрсетемін деп ондай ой болған жоқ, ол менің азаматтық парызым. Адамдарға көмек беру керек. Ауруханада 3 ай бойы емделген Нұрлан құлан таза айыққан соң өзінің сүйікті жұмысына қайта оралған. Әріптестерімен күнделікті осындай жаттығу залында бас қосады. Спортты серік етеді. Себебі Нұрлан секілді мұндағы әрбір полиция қызметкеріне денені шынықтыру атқаратын істерінің ажырамас бір бөлігі. Елбасының жарлығымен ол екінші дәрежелі айбын орденін кеудесіне тақты. Бұл марапат көзсіз ерлікке барып, өртте қайсарлық көрсетіп, бір отбасына оттан аман алып қалған үшін берілген. Қатарымызға қосылған жас мамандарға үлгі ретінде бұл азаматтардың, бұл әріптестеріміздің ерлігін үнемі дәріптеп отырамыз. Отбасы мүшелерін ешқашан ұмытпаймыз, өздеріне де көңілімізді аударып,
әрине заңмен белгіленген тәртіппен бұларға осы алған жарақаттары үшін берілетін материалдық көмектер бар, оның барлығын қамтамасыз етіп отырмыз. Шымкенттер учаскелік полицей Нұржан Омаровтың да ерлігін естен шығара қойған жоқ. Бұл оқиға 2018 жылдың 17 қазанда тапа-тал түсте қала орталығындағы автотұрақта болған. Полицейлер автокөліктерді тіміскелеп жүрген екеуді байқап қалады. Тәртіп сақшылары дереу сол арада күдіктілерге жақындап, құжат сұрағанда әлгі екеудің қарсылығына тап болады. Қашпақ болғандарды қуып жеткен Нұржанға қаскөйдің бірі бірнеше жерінен пышақ сұғады. Жараланғанына қарамай, полицей өз ісін адал орындайды. Нұржан Омаровтың да ерлігі ескеріліп, басшылық тарапынан мемлекеттік марапатқа ұсынылды. Ол да екінші дәрежелі айбын орденінің иесі. Қазіргі заманның қаһарманы қазір денсаулығына көңіл бөлуде. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24 Шымкенттен. Тәуелсіздік алғаннан бері Теміртау қаласының дамуы қарқынды. 30 жылда біршама әлеуметтік нысандар салынды, қала көркейіп, халықтың тұрмысы жақсарды. Бұл тұрғыда Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі орасан. Елбасы өзінің еңбек жолын бастаған қалаға үнемі қамқорлық танытып жүреді дейді. Ардагер металлургтер Ардақ Асылханұлы осы өңірден. Теміртау қаласының тарихы елбасы есімімен біте қайнасып жатыр. Осыдан 60 жыл бұрын мұнда домна пешін салуға әр қиырдан мыңдаған адам жұмылдырылады. Олардың арасында Нұрсұлтан Назарбаев та бар еді. Жалынды жастар алғашқы шойындалып, Қазақстан магниткасы қалыптасты. Елбасының ықыласы ерекше. Өйткені ол кісі өзі істеп шыққан жерде өзі кеп бізден сұрап тұрады, жағдайымызды, комбинаттың тұрақты жұмыс істеп тұрғанына біздің елбасымыздың әрине, ықыласы мол, жұмыс бәрі тұрақты, жалақы бәрі уақытында. Домна пешінде шарболаттай шыныққан жас металлург Нұрсұлтан Назарбаев кейін партия жұмысына да белсене араласып, құрышты қаланың гүлденуіне тікелей атсалысады. Жастардың мәселесін еш тайсалмастан, Мәскеудегі мінберден жоғарыға жеткізіп, Теміртауда екпінді құрылыстың басталуына түрткі болады. Осы Теміртауда өте көп жағдай жасап кетті. Ол уақытта директор Тищенко деген директор болған, сол екеуі бірін бірі сөз табысып әйтеуір қаланы көтеріп кетті. Мынау қазір осы қаламыздың бассейніміз бар, двореціміз бар, стадионымыз бар, қаншама ғимараттар, қаншама садиктер бәрін салып кетті. Мынау университеттің сол кісінің арқасында. Содан бері сан жылдар өтсе де елбасы өзінің саяси тұлға ретінде қалыптасқан құтты мекенін ешқашан ұмытқан емес. Мәселен, сонау 90-шы жылдардағы тоқырау кезеңде Теміртаудағы металлургиялық комбинаттың жұмысы тұралап, мыңдаған адамның жұмыссыз қалу қаупі туды. Әлеуметтік жағдай өте ауыр еді. Бірақ елбасы өзі негізін қалаған алпауыт кәсіпорынның жабылуына жол берген жоқ. Бар күш-жігерін жұмсап, аз уақытта өндірістің тамырына қайтаған жүгіртті. Мұны осындағы металлургтер ешқашан ұмытпайды. 89-90 жылдары бізде көп адамдар кете бастады комбинаттан. Комбинат 3 ай, 4 ай ақша алмайтын болдық. Сол кездерде елбасы орнына келіп, мынау инвесторды тапты. Инвестор келгеннен кейін мен өзім холодный прокатта жұмыс істедім 40 жылдан аса. Сонда 25-30 жыл істеп тұрған травильный линияны полностью реконструкция жасадық. Жұрт қайта бастады. Жұрт жұмыс істей бастады. Қазір металлургиялық комбинат жылына 4 миллион тонна болат балқытады. Алдағы меже 5 миллионға жеткізу. Мұндағы мамандардың айтуынша 30 жыл ішінде өндіріске жаңа технологиялар дендеп енгізілген. Еңбек қауіпсіздігі күшейді. Компания өндірісті жаңғырту жұмыстарын әлі де жалғастырып келеді. Ол үшін жыл сайын қыруар қаржы бөлеміз. Елбасының тапсырмасымен өңірде индустрияландыру бағдарламасы жемісті жүзеге асты. Айталық, тек Теміртауда ғана комбинаттың тапсырысын орындайтын 40-қа жуық шағын кәсіпорын ашылды. Ал бұл дегеніміз қосымша мыңдаған жұмыс орны. Елбасы Теміртау шаһарын үнемі назардан тыс қалдырған емес. Былтыр күзде мемлекет басшысы ретінде өңірге жасаған соңғы сапарында қаланың қордаланған көптеген әлеуметтік мәселелерін түбегейлі шешіп берді. Мәселен, жылу энергия орталығында қосымша 7-ші қазандық салынатын болды. Емхана, балабақша, спорт кешенінің құрылысы қазір қарқынды жүріп жатыр. Сондықтан мұндағы халықтың ұлт көшбасшысына деген ықыласы қашанда ерекше. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, хабар 24, Қарағанды облысынан. Ел тәуелсіздігімен Нұрсұлтан Назарбаев егіз ұғым. Бұл Мәскеу олимпиадасының чемпионы Жақсылық Үшкемпірұлының пікірі. Ардагер спортшы тұңғыш президенттің тұсында шекарамыз бекітіліп, әскеріміз жасақталғандығын, сосын төл теңгеміз айналымға түскендігін айтады. 30 жылдың үстіндегі істеген еңбектерін тізе берсек, ол бүкіл қазақ халқының тарихында болмаған нәрсені істеді ол кісі.
30 жылдың үстіндегі талай қиын кезеңдерден өтіп қазақ халқы үшін барлық ғұмырын берді ғой енді. Сондықтан да біз талай мемлекеттің алдына сол Нұрсұлтан ағамның арқасында шықтық. Бірге жүгірді айтушым, Нұрсұлтан аға жасыңыз осы Жамбыл бабамның жасына жетсекен деп. Соны менің тілегім сол әрқашанда. Шекараны бекіту ел тәуелсіздігінің кепілі. Егемендік алған елең алаң тұста елбасы Нұрсұлтан Назарбаев көршілес мемлекеттермен шекара мәселесін реттеуге кірісті. Жан жақты жүргізілген саясаттың арқасында көрші мемлекеттермен аралықта заңды түрде бекітіп, ымыра уағдаластыққа қол жеткіздік. Ел ағалары кейінгі буын осы игілікті біліп өсу керек дейді. Ұлттық шекараны даудамайсыз делимитациялау және демаркациялау кез келген мемлекет үшін маңызды мәселе саналады. Себебі шекара межесінің көршілес мемлекеттермен өзара келісімдер мен шарттар арқылы белгіленгені елдің тыныштығы мен аумақтық тұтастығының және мемлекеттің қауіпсіздігінің кепілі. Қазақстанның мемлекеттік шекарасының жалпы ұзақтығы 16 мың километрді құрайды. Еліміздің мемлекеттік шекарасы барлық көрші елдермен нақтыланып шегенделген. Бұл еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың ерен еңбегінің жемісі дейді Түркістан облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басшысының орынбасары Елдос Саудабаев. Елбасы можно говорить. Елбасы тәуелсіздігіміздің таңсары шағында геосаяси жағдайымыздың өзіндік ерекшелігіне байланысты елдің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде ең алдымен саяси құралдарға, оның ішінде көкейге қонымды сарабдал дипломатияға арқа сүйеді. Сол кездегі ұлттық қауіпсіздік стратегиясының негізгі қағидаттары елдің мемлекеттік және аумақтық тұтастығын сақтай отырып қалыптасқан шекарамызды бекітіп алуды қолға алды. Бұның барлығы елбасының көрегендігі мен сарабдал саясатының арқасында іске асты. Жалпы Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы шекараның ұзақтығы 2150 шақырымды құраса, оның 958 шақырымы Түркістан облысымен шектеседі. Ал 200 шақырымы елді мекендердің арасымен өтеді. Табысты келіссөздердің нәтижесінде тараптар өзара ымыраға келіп, барлығы жоспарлағандай аяқталған. Жалпы Түркістан облысы Өзбекстанның Ташкент, Сырдария және Жизақ облыстарымен шектеседі. Онда 6 кеден бекеті жұмыс істейді. На сегодняшний день Казахстан и Өзбекстан. Жыл басынан бері екі ел арасындағы алыс-берістің көлемі артқан. Сыртқы сауда айналымы 197 миллион ақш долларына жетті. Тауарлардың экспорты 84 миллион доллар, импорт 112 миллион долларды құрады. Тауар айналым өткен жылмен салыстырғанда 2,5 есеге ұлғайды. Соңғы 5 айдың көрсеткіші бойынша Түркістан облысының кеден бекеттері арқылы 5 миллион 800 мың адам, 104 мың жүк көліктері өткен. Көрші елдің кеден қызметімен тығыз қарым-қатынас орнатылған. Жақында еліміздің кедендік рәсімдеуді жылдамдату уақыт пен шығынды үнемдейді. Электронды декларациялау жүйесін енгізу, құжат санын қысқарту мақсатында Астана бір ақпараттық жүйесін енгізді. Бір терезе қағидасы бойынша барлық ветеринарлық, фитосанитариялық, карантиндік және салықтық бақылау түрлері жүргізіледі. Айта кетейік, Қазақстан ТМД елдері арасында өзінің шекарасын шегендеп алған жалғыз мемлекет. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысынан. Қазақстанның тәуелсіздік алып тұрақты дамуы тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың есімімен тығыз байланысты. Еуропалық парламент депутаттары мен беделді халықаралық ұйымдардың өкілдері осылай дейді. Шетелдік сарапшылардың пікірі келесі материалға арқау болды. Еуропалық саясаткерлер мен Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері 30 жыл бұрын ел билігіне Нұрсұлтан Назарбаевтың келуі Қазақстанның бағы дейді. Себебі ол мемлекет басшысы ретінде елді тығырықтан алып шықты. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның үлкен жетістіктерге жетіп, аймақтағы ықпалды мемлекетке айналу үшін көп еңбек етті. Ол өзге мемлекеттермен бірлесіп, әлемдік саяси тәртіпке де зор үлесін қосты. Назарбаев 90 жылдары қиын экономикалық жағдайды жеңіп, мемлекеттің өрлеуіне қол жеткізді. Ол ел байрағын әлемдік сахнада биікке көтерді. Қазақ жұрты аз ғана уақыттың ішінде ықпалды ойыншыға айналып, Орталық Азия аймағында көш бастады. Нұрсұлтан Назарбаевтың басқаруымен Қазақстанның тұрақтылығы нығайып, халықаралық аренада ықпалы күшейді. Бұл Сирия дағдарысын шешуде Астана алаңын ұсынуға негіз болды. Келіссөз нәтижесінде Қазақстан әлемдік деңгейдегі мәмілегер елдердің қатарына қосылды. Мен Біріккен ұлттар ұйымының Сирия мәселесі бойынша арнайы уәкілі басқармасындағы әріптестермен жиі араласамын. Олар осы Астана процесінің шешімдерін жоғары бағалайды. Жалпы Қазақстан, оның ішінде Нұрсұлтан мен Алматы қалалары өзге де өзекті мәселелерді талқылайтын маңызды алаңға айналғанына және келешекте осы бағытта дами беретініне сенімім мол. Ашық және тәуелсіз Қазақстан.
жақын және алыс шетелмен тату көршілік, достық қарым-қатынас орнатқан мемлекет. Біріккен ұлттар ұйымының өкілі осылай дейді. Это эффект того, что во главе государства был умный, мудрый. Бұл мемлекет тізгінін дана көреген адам ұстап, басқаруының арқасында қол жеткен жетістік. Назарбаев кадрлық саясатта да өте ұтымды жүзеге асырды. Мұны қазақ елінің үлкен жеңісі деп айтуға болады. Жоғары лауазымды дипломат Нұрсұлтан Назарбаев елдің дамуын алдын ала болжап, анықтай білген әлемдік деңгейдегі тарихи тұлға дейді саясаткерлер. Олардың айтуынша, қазақ көшбасшысы ядролық қарусыз әлем және бейбітшілік туралы сөз қозғалғанда әрқашан алда тұрады. Мейірлан Алтынбек, Жанат Эрнст, Жомарт Ахметов, Хабар 24, Женева, Швейцариядан. АКШ-тың Гавай штатында шағын ұшағы апатқа ұшырады. Деллингхэм қаласындағы әуежайдан көтерілген әуе кемесі көп ұзамай жерге құлап өртеніп кеткен. Оқиға кезінде оның бортында 9 жолаушы болған еді, бәрі де көз жұмды. Қазір апаттың жай жапсары тексеріліп жатыр. АКШ Иранға қарсы санкцияларды қатаңдатпақ. Дональд Трамптың айтуынша қазір Ақ үй Тегеранның ядролық қару жасауына мүмкіндік бермеу үшін түрлі тетіктер қарастырып жатыр. АКШ президенті бұл мәселеде әскери күшке жүгіну мүмкіндігінде жоққа шығармайды. Еске сала кетейік, мұның алдында Иран тарабы шекарадан өткен америкалық әскери дронды атып түсірген еді. Бұған жауап ретінде Құрама Штаттар Иранның үш нысанына соққы бермек болған, бірақ соңғы сәтте райынан қайтты. Тегеранды қарап отырған жоқ, АКШ-тың кез келген соққысына тойтарыс беруге дайынбыз деп мәлімдеді. Пәкістанда Ауғанстандағы саяси жағдайды реттеуге арналған бейбіт конференция басталды. Шара түрлі саяси күштердің өзара диалог жүргізуіне бағытталған. Алайда басқосуға Талибан радикалдық қозғалысы шақырылмады, бірақ сарапшылар бұл кездесу саяси топтардың өзара сенімділігі мен ықпалдастығын нығайтуға септігін тигізетіндігіне сенімді. Соңғы айларда президент Ашраф Ғани елдегі жетекші саяси күштермен үзбей келіссөз жүргізіп келеді, бірақ Талибан радикалдық қозғалысы үкіметтің бейбіт ұсынысынан бас тартып, лаңкестік әрекеттерін жалғастыруда. Бүгін Ыстамбұлда жергілікті сайлау қайта өтіп жатыр. Саяси доданың алғашқысы бұған дейін 31 наурыз күні өткен болатын. Онда Республикалық халық партиясының үміткері Экрем Имамоғлу сайлаушылардың 48,8% дауысын жинап жеңіске жеткен. Алайда елдің орталық сайлау комиссиясы тараптардың арызына құлақ асып, сайлау нәтижесін жойды. Саяси додаға қатысушылар үшін Ыстамбұл стратегиялық тұрғыдан маңызды, себебі шаһарда 10 миллионнан аса сайлаушы тіркелген. Бұл елдегі әрбір 5 дауыс берушінің бірі деген сөз. Ішкі істер министрлігінің мәлімдеуінше, бүгін Ыстамбұлда қауіпсіздікті сақтауға 25 мыңнан астам тәртіп сақшысы жұмылдырылған. Сондай-ақ ойын-сауық орталықтары уақытша жұмысын тоқтатып, спирттік сусындардың сатылуына тыйым салынды. Өз елімізде, елордада бақ өкілдерінің арасында бильярдтан дәстүрлі турнир өтті. Байланыс және ақпарат қызметкерлер күніне орайластырылған жарысқа тілшілер қауымынан бөлек белгілер жазушылар, қаламгерлер мен ардагер журналистер жалпы саны 20-ден астам адам қатысты. Сайыстың өтуіне Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті мен Егемен Қазақстан газетінің ұжымы ұйытқы болды. Сондай-ақ іс-шара еліміздің бас басылымы Егемен Қазақстанның 100 жылдық мерейтойына арналды. Айта кетейік, Ақселеу Сейдімбек атындағы сайыс осымен 9-шы мәрте өтіп отыр. Қаламгерлерге шабыт беретін, асыға күтетін, барлығы пікірлеседі, өздерінің ойландырып жүрген әңгімелерін ортаға салады. Былайша айтқан кезде пікір алмасу, шығармашылық байланыс осы жағына өте қажетті, өте керекті. Қаламгерлерді қанаттандыратын турнир деп есептеймін мен. Бас шаһарда дуатлоннан жарыс өтті. Бәйтерек монумент алаңынан басталған бәсекеде кәсіби және әуесқой спортшылар 3 түрлі шақырым теңсерді. Алғашында олар 5 шақырым жүгіріп, соңынан 20 шақырымды велосипедпен бағындырды. Сосын 2,5 шақырымға жүгіру сынағынан өтті. Дуатлон бұл кез келген спортшыға, көздеген мақсатына жетуге үйренген азамат үшін берілген сынақ. Мен түбегейлі үздік нәтиже көрсетуге талпындым деп айталамын. Бірінші кезекте өзімнің төзімділігімді сынап, өзіме баға бердім. Менің мақсатым қашықтықты соңына дейін жүгіріп өту болды. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.